Ассалаумағалейкум, армысыздар, қазақ елі! Бүгін 22 ақпан 2025 жылғы. Бүгін сіздермен мына Қызылорда Арена стадионының жағдайы, құрылыс қарқыны қалай жүріп жатыр, қандай жұмыстар жүргізіп жатыр, соны бейне жазба түрінде көрсетуді жөн көрдім. Құрылыс қарқыны жақсы жүріп жатыр, ойдағыдай. Каркастар, металлоконструкция каркастар боялып жатыр. Бұйырса, осы 2025 жылдың Қызылорда Арена стадионын мамыр айында беруді жоспарлап отыр. Жасап жатқан жұмыстарына Аллах Тағала берекетін берсін.